облысы тілдерді дамыту басқармасының 2026 жылдың 7 айында атқарған жұмысының қорытындысы туралы тақырыбында баспасөз конференциясы өтуде. Алаңыздың спикерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қонақбаев Амангелді Құрманғазыұлы, Ақтөбе облысы тілдерді дамыту басқармасының басшысы. Амангелді Құрманғазыұлы, алаңыңызға қош келдіңіз. Сөзіңізге көзіңізде. Қайырлы күн, құрметті ақпарат құралдарының өкілдері. Бүгінгі брифинг барысында Ақтөбе облысы тілдерді дамыту басқармасының 2026 жылы атқарған жұмыстары нақты жоспарланған туралы баяндайтын боламыз. Енді бұл жерде негізі басқармаға бекітілген құзыреттілік негізінде бағыттар бойынша баяндайтын боламыз. Өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік бақылау, яғни Қазақстан Республикасындағы тіл туралы және Қазақстан Республикасының мемлекеттік бақылау және қадағалау туралы заңдарына сәйкес басқарма құзыретіне мемлекеттік органдар және жергілікті атқарушы органдардың ұйымдардың барлық құжаттамаларын тексеру, азаматтарға қызмет көрсету үдерісінде қолданылатын құжаттар мен ақпараттық материалдардың заң талаптарына сәйкестігі, сонымен қатар мекеме аумағындағы көрнекі ақпараттардың заңнама талаптарына сәйкестігі тексеріледі. Әрбір тексеру нәтижесі бойынша акт жасалып, анықталған кемшіліктер жою мерзімі көрсетілген нұсқама беріледі. Кейіннен жою барысында қайта бақылау жүргізіледі. 2025 жылы осындай тексерулер 5 мекемеде жүргізілген болатын. 2026 жылдың 1 тоқсанында 6 мекемеге аталған тексерулер жүргізілді және екінші жартыжылдықта 5 мекемеге тексеру жүргізілетін болады. Бұлар жоғарыда айтқандай жергілікті атқарушы органдар, мемлекеттік органдар, аумақтық бөлімшелерде, яғни департамент және инспекциялар. Тексеру жұмысымен қатар алдын алу шаралары үзбей жүргізіліп отырады. Мемлекеттік органдардың тіл саясаты жөніндегі жауапты мамандармен түсіндіру кездесулері, әдістемелік семинар өткізіледі. Іс-қағаздарын мемлекеттік тілде жүргізу бойынша практикалық ұсынымдар таратылады. Бұл кешенді тәсіл тексеру нәтижесінде анықталатын бұзушылықтардың алдын алуға және мемлекеттік органдардың заңнама талаптарын дербес сақтау мәдениетін қалыптастыруға бағытталған. Сонымен қатар мемлекеттік саясаттың негізгі маңызды бөліктерінің бірі бұл Қазақстан халқының тілдерін дамыту және оқуға және оны үйренуге жағдай жасау болып табылады. Сол бағытта Ақтөбе облысында тілдерді дамыту басқармасының жанында тілдерді оқыту орталығы жұмыс жасайды. Бұл орталық Ақтөбе қаласында, Қарғалы, Хромтау және Мартөк аудандарында өзінің қызметін ұйымдастырып отыр. 2025 жылы осы тілдерді оқыту курстарына 1710 азамат қамтылды, яғни бұл азаматтар мемлекеттік тілде курстарға қатысты және ағылшын тілін үйренуге ниет білдірген 350 адам оқытылды. 2026 жылдың 8 айының қорытындысы бойынша мемлекеттік тілді оқыту курсымен 1176 адам және ағылшын тілін 301 адам меңгеруде. Тілдерді меңгеруге ынталандыру мақсатында этностардың мемлекеттік тілді және ана тілдерін үйренуге арналған бейне сабақтар әзірленіп, әлеуметтік желілерге және басқармаға тиісті YouTube арнасында жарияланды. Сонымен қатар 2026 жылы облыс әкімдігі жанынан қызметкерлерге арналған Speaking Club форматындағы тілдік курс ұйымдастырылып жүргізіліп отыр. Басқарманың тағы да бір атқаратын қызметтерінің бірі бұл көрнекі ақпараттарды біріздендіру және түсіндіру жұмыстарын жүргізу. 26 жылдың 1 қаңтарынан бастап осы кезеңге дейін облыс бойынша деректермелер мен көрнекі ақпарат мәтіндерінің заңнама талаптарына сәйкестігін қамтамасыз ету бағытында жүйелі түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Облыс бойынша жеке және заңды тұлғалардың көрнекі ақпараттағы заңсыздықтар бойынша 58 өтініш тіркелді. Бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде осы тақырыпқа қатысты 59 материал жарияланды. 90-дық мониторинг жұмысы,
сондай-ақ көркем тіл, көрікті жарнама республикалық акциясы шеңберінде жүрген жұмыстарды қоса есептегенде облыс бойынша 4218 бірлік көрнекі ақпарат мәтіні зерделенді. Олардың 1218-інде заңнама талаптарына сәйкестік, яғни қате ресімделу фактісі анықталды. Атқарылған түсіндіру жұмысының нәтижесінде анықталған қателердің 95% күні бүгінге түзетіліп отыр. Есептік кезеңде облыс бойынша 658 кәсіпкерлік нысанға қатысты түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, барлығы 57 түсіндіру іс-шарасы ұйымдастырылды. Жедел желіге азаматтардан 62 шағым түсті. Келіп түскен арыз өтініштер негізінде қаралған бұзушылықтар бойынша заңнамада көзделген тәртіппен барлығы 20 әкімшілік хаттама толтырылды. Мемлекеттік органдарда құжат айналымының мемлекеттік тілдегі үлесіне мониторинг жүргізіліп отырады 90 сайын. Іс-қағаздарын мемлекеттік тілде жүргізу тіл саясатының ең маңызды және көрсеткіштік бағыттарының бірі болып саналады. Осыған байланысты басқарма облыс аумағындағы мемлекеттік органдардың шығыс құжаттамасының мемлекеттік тілдегі үлесіне 90 сайын негізде тұрақты мониторинг жүргізіп келеді. Мониторингтің басты мақсаты мемлекеттік тілдің құжат айналымындағы нақты үлесін объективті түрде анықтау, әр басқару деңгейіндегі жағдайды салыстырмалы бағалау және анықталған алшақтықтарды жою бойынша мемлекеттік органдарға нақты ұсынымдар беру болып табылады. 26 жылдың бірінші жартыжылдығында облыс бойынша жергілікті атқарушы органдарда мемлекеттік тілдегі құжат айналымы 96,2% құрады. Ақтөбе қаласы мен аудан әкімдіктері деңгейінде көрсеткіш 99%-ға жетіп, ең жоғары нәтижені көрсетіп отыр. Бұл жергілікті атқарушы органдардың мемлекеттік тілде іс жүргізуге толық көшкенін растайды. Облыстық басқармалар бойынша көрсеткіш 95,5%-ды құрайды. Мониторинг нәтижелері бойынша көрсеткіші төмен мемлекеттік органдарға әдістемелік көмек көрсетіледі. Мемлекеттік тілде іс-қағаздарын жүргізу жөнінде оқыту семинарлары ұйымдастырылады. Үлгі құжаттар мен бланкілер таратылады. Қажет болған жағдайда персоналды мемлекеттік тілге оқыту курстарына бағыттау жөнінде ұсыныстар беріледі. Басқарма алдағы уақытта да барлық басқару деңгейлерінде мемлекеттік тілдегі құжат айналымының үлесін 100%-ға жақындату бағытында жүйелі жұмыстарды жалғастырады. Ономастика саласы бойынша Ақтөбе облысы жанында облыстық ономастика комиссияның қызметін үйлестіруші ономастика саласын ғылыми тұрғыда қамтамасыз ететін басқарма болып табыламыз. Сондықтан осы бағытта елді мекендерге, объектілерге, көшелер мен даңғылдарға, шағын аудандар мен тұрғын үй алаптарына атау беру және қайта атау жөнінде жұмыстар жүргізіліп келеді. Өткен жылы атаулар идеологиялық тұрғыдан ескірген, құрамдас бөліктері қайталанған көшелерді қайта атау және атау жоқ көшелерге атау беру жөніндегі жол картаға сәйкес Шалқар ауданында атау жоқ көшеге Сарбұлақ атауы берілді. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 80 жылдығына орай облыс бойынша Ұлы Отан соғысының ардагерлерін ұлықтау бойынша өткен жылы жұмыстар басталған болатын. Сол жұмыстар толығымен биылғы жылы аяқталды. Нәтижесінде 35 көшемен Ақтөбе қаласы, Мұғалжар, Хромтау, Ырғыз аудандары бойынша, Шалқар ауданы, Алға, Қобда аудандары бойынша ардагерлердің есімдері көшеге берілді. Тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын іске асыру бойынша онлайн энциклопедия, Википедияның қазақ тіліндегі мақалаларымен, ғылыми еңбектермен және жарияланымдармен толықтыру бойынша жұмыс қолға алынып, Википедияға мақала орналастыру тәжірибесін жетілдіру мақсатында әдістемелік шаралар ұйымдастырылды. Облыс бойынша 20 авторлық мақала жарияланып, өзге авторлардың 350 мақаласы өңделді. Есептік кезеңде облыс тұрғындарын тілдерге үйренуге тарту, тіл мәдениетін насихаттау мақсатында бірқатар жобалар мен акциялар іске асырылды. Атап айтқанда, поэзия, атты интеллектуалдық шара, тіл-гейм, тілдік пресс-ойыны, Telegram мессенджер арқылы қазақ тілін үйренгісі келетін азаматтарға заманауи интерактивті онлайн платформа Тілгау, Ақтөбе облысындағы тілдік ахуал тақырыбындағы әлеуметтік зерттеу, көркем тіл көрікті жарнама акциясы және 10 подкаст, сондай-ақ семинар, тренингтер, дөңгелек үстелдер, диалог алаңдары, бейне құттықтаулар, челленджер байқаулар өткізілді. 2026 жылы қазтест жүйесі бойынша
диагностикалық тестілеуге 1378 адам құжат тапсырды. Оның ішінде мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік сала өкілдері, ұлттық компаниялар, акционерлік қоғам, холдинг қызметкерлері қатысты. Тестілеу қорытындысы бойынша сәйкес бірінші А1 деңгейі бойынша 76 адам, А2 деңгейі бойынша 74 адам, В1 деңгейі бойынша 101 адам, В2 деңгейі бойынша 350 адам, С1 деңгейі бойынша 681 адам мемлекеттік тілді меңгеру деңгейі анықталды. Енді құрметті әріптестер, алдымызда 5 қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні мерекесі жақындап қалды. Сол себептен осы мерекеге байланысты 10 күндік шаралар жоспары бекітілді. Және осы 10 күндік аясында бірқатар мазмұнды шаралар өткізу жоспарланып отыр. 10 күндік шаралар облыс тұрғындарын, әсіресе жастар мен өзге ұлт өкілдерін мемлекеттік тілге деген құрметке, тілдер үндестігі мен қоғамдық татулықты нығайтуға тәрбиелеуге бағытталған. Барлық іс-шаралар бақ өкілдерінің қатысуымен ашық форматта өткізіледі. Тиісті ақпаратты әлеуметтік желілер мен облыстық басылымдарда жарияланып отырады. Қорыта айтқанда, Ақтөбе облысының тілдер дамыту басқармасы биылғы жылда тіл саясатын жүзеге асыру, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту, этнос өкілдерінің тілдерді еркін меңгеруіне жағдай жасау, көрнекі ақпарат саласындағы заңнама талаптарының сақталуын қамтамасыз ету, ономастика саласындағы жүйелі жұмыс бағыттары бойынша нақты нәтижелерге қол жеткізуде. Алдағы уақытта да басқарма қызметі тұрғындар арасында тілге деген құрметті нығайтуға, қоғамдық келісім мен тіл үндестігін сақтауға бағытталған жұмыстарға жалғаса береді. Назарларыңызға отырғандарға рахмет. Рахмет, баяндама аяқталды. Әріптестер, сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ жоқ болса, осының баспасөз конференциясын аяқтаймыз. Қатысқандарыңыз үшін